Сонымен достар, ханымдар мен мырзалар, сұлулық туралы айтатын боламыз. Сіздер өздеріңіз жақсы білесіздер, сұлулық әлемді құтқарады деген. Сондықтан біздің қазір жұмысымыз сиқырлы, себебі біз адамдарға әл-ауқатын көтеруге көмектесеміз. Сондықтан және сұлулыққа да қол жеткізуге көмектесеміз. Сондықтан біз бүгін сипаттама, тері сипаттамасы, оның сұлулығы жайлы айтатын боламыз. Әдемі теріні елестетіп көріңіздер. Сіздер ең алдымен нені елестетесіздер? Әрине, өздеріңізді армандарыңызда, қиялдарыңызда ол тегіс, ешқандай жас белгілер байқалмағанын айта алмас. Және әдемі теріні ол жарқырап тұрғандай болып көрінеді. Білесіздер, бұл ондай маңызды, өмірлік маңызы емес сияқты, бірақ оған ер адамдар да назар аударады екен. Маған бір қызық анекдот бар. Ол бір адам екінші адамға шағымданып жатыр. Мен бақыттан жарқырап тұрған шығар десем, ол болса лайфхакер деп айтыпты. Әрине, табиғи түрден жарқырап тұрмасаңыз, біз әрине оның тәсілдерін табамыз түзету үшін, өзіміздің терімізді жарықтату үшін, ішкі батареяны, лампаны қосу үшін, табиғи түрде жарқырап тұруымыз үшін, макияжсыз үй жағдайында қалай жарқырайтынымыз туралы қазір айтатын боламыз. Терімізді қалай жарқыратамыз. Бұл не үшін маңызды және бұл үшін не істеу керек? Яғни өзіміздің терімізге инвестиция салуымыз керек. Яғни біздің санамызда тері ылғалдандырылған тегіс терінің ол жастық, табыстылықпен, өз-өзіне күтім жасаумен, әдемі сұлу әйелдің санаториядан кейін тері қалыптасады. Бұл жарқырап тұрған тері біз ұйқымыз қанған кезде, біз демалған кезде, біз ғашық болған кезде өздеріңіз қалай боласыздар? Есте сақтап қалдыңыздар ғой, біздің теріміз қалай жарқырап тұрады, біздің көзіміз қалай жанып тұрады. Неге осы жарқырағаннан айырылып қаламыз? Себебі бұның өзіне өмірдің өзі кінәлі. Еткен біз ұйқымыз қанбаса, егер бір су режимін сақтамасақ, егер біздің теріміз жан жақтан температуралдың шабуылына тап болса, мысалы батареямен жылыту кезеңі де біздің терімізді құрғатып тастайды. Зиянды әдеттер, көміртектілердің көптігі біздің тамақтануымызда ол фигурамыз емес, терімізге де теріс әсер келтіреді. Тағы да біздің жарқыраудан неге айырылатынымыз ол толыққанды түрде теріге күтім жасалмағаны. Мен сіздерге жақсы бір жаңалығым бар, өмірде күресу өте қиын. Әрине, егер өмірдің өзі кінәлі болса, онда біз оған қалай қарсы келе аламыз деп айттық, қалай жарқыраймыз деп. Жарқырау деген ол терінің типі емес, түрі емес, бұл жасқа тән нәрсе емес. Тері ол кез келген жаста жарқырауы мүмкін, және ол жарқырау қасиетін кез келген жаста қайтара аламыз. Егер сіз өзіңізге салауатты өмір салтын ұстанатын болсаңыздар, таза ауада серуендеу, салауатты ұйқыны әдетке айландырсаңыз, және теріге күтім жасауды біз өзімізге аламыз. Осылайша біз әдемі эльспиральды аурум желісін қолға алып отырмыз. Бұл сіздердің аплодисменттеріңізге лайық, себебі сіздердің терілеріңіз жарқырауының кілті болып табылады. Қазір жарқырау оңайға айналады және кез келген жастағы қызыққа күшінен келетін болады. Кім осы серияның өніммен таныс? Бізде 3 өнім болатын еді. Әдемі ылғалдайтын гель, және нәрлендіретін сыворотка және нәрлендіретін маска бар еді. Кімге осы сиқырлы әуристік жұпар иісі ұнайды осы серияны? Білесіздер ме, бұл антистресстің тағы бір бірі. Юлиан бұл туралы айтпайтын шығар, бұл тәсіл жайлы. Бірақ біз білетініміз әдемі жұпар иісі бар мен емдеу, ол да стрессті басады, кернеуді басады. Бұл әйелдер үшін нағыз бір ритуалға айналады. Сондықтан біз қазір 3 сұраққа жауап беретін боламыз. Бұл сұрақтарды сіздердің таныстарыңыз қоятын болады. Бұған маңызды жауап беруіміз. Бірінші сұрақ: серия не есебінен жұмыс істейді, немен тиімді? Біз осы серияның барлық өнімге кірген компонент туралы айтатын боламыз. Екінші сұрақ: қай өнімді қандай әсер келтіреді біздің терімізге? Бұл екінші сұрақ. Үшінші сұрақ болса: қандай технологиялар, әр өнім қай технология арқасында жұмыс істейді? Бүгін Юлиан айтып кеткендей, саусақты жаттығуды жасадық, 4+ті ақылды тамаққа берсек, қазір біз саусақтарды қосып,
белсенді компоненттерді санайық. Эксперальты алым сериясының біріншісі ол куркума экстракты болады. Екіншісі ол алтай балы қосылған ылғалдандыратын кешен. Үшіншісі прополис пен аналық сүт экстракты. Және төртіншісі Сібір өсімдіктерінің экстракттары және құнды өсімдік майлары. Осы компоненттерді әрбір өнімде табуға болады. Эксператта аурум өнімдерінде олар не үшін қажет, осын талдайық. Бұның барлығы табиғи алтын. Ол біздің терімізді жарқыратады. Ол сол бір шам сияқты іште жаны біздің терімізді жарқыратып тұрады. Куркума экстракты ол патенттелген кешен осы экстрактпен. Бұл Индияның алтыны деп аталады. Индияда дәл солай айтылады, әйелдер алтыны деп аталады. Өйткені ол өте пайдалы. Оны кулинарияда да, косметологияда қолданады. Және ол немен бізге қызық косметика құрамында? Бұл өте мықты антиоксидант. Ол белсенді радикалдар үшін бір қапқан сияқты. Бұл оккупанттар, белсенді радикалдар, бос радикалдар біздің терімізге теріс әсер тигіз келеді. Ал куркума экстракты оларды ұстап, біздің терімізге теріс әсер тигізбеуіне мүмкіндік береді. Яғни осы куркуманың 90% болса еркін бос радикалдарды ұстап, олар ұстағаннан кейін біздің теріміз тез табиғи жарқырағанын қалпына келтіреді. Екіншісі ол алтай балы. Балды өздеріңіз білесіздер, оны тамаққа да, косметикада қосу керек. Оның көп ғасырлық тәжірибеміз бар бұл компонентті пайдалануда. Және бұл сіздерге ең қызықты ақпарат. Бал ауадағы су молекулаларын ұстап, және ол терінің тез ылғалдайтынына, ылғалдықты сақтап қалуына ықпал етеді. Бұл бізге немен пайдалы? Бұл дегеніміз, яғни жүзімнен жұлып алған кезіндегі тері мен жас терінің арасындағы айырмашылық. Біздің алдымызда ылғалдықты сақтап қалу үнемі көздеп тұруымыз керек. Біз әдемі әйелдер болуымыз үшін бір ылғалданылған әдемі бір жүзім сияқты жарқырап тұруымыз үшін біз барлық компоненттерді пайдалануға тырысамыз. Ол гиалурондық қышқыл сияқты, өздеріңіз білесіздер, өте танымал компонент. Ол да су молекулаларын тартып, теріде ұстап тұрады. Прополис пен аналық сүт, олар жасушалық зат алмасулықтарын жылдамдатады. Тері тегіс көрінеді, тонымыз әдемі, әжімдер азаяды, және терінің жастығы мен сұлулығын сақтап қалады. Құнды майлар, ши майы, арган майы, кедір майы, жожоба, арган майлары өте әдемі кешендер. Өздерін біз көбіміз майларды жақсы көреміз деп ойлаймыз. Косметикада оларды қолдануды жақсы көреміз. Мысалы, майлы және аралас терісі бар әйелдер, олар май керек емес, олар теріні нашарлатады деп ойлайды. Ал біздің эксперанта аурум өнімдерінде бұл майлар өте жақсы болады, өте тиімді болады. Бұл терісі құрғақ және аралас типті майлы терілерге де өте жақсы әсер етеді, икемділігін арттырады, жаңа әжімдердің алдын алады, және бұл есте қалатын терін барқыттылығын бір велюр сияқты сезініп тұрасыздар. Кез келген өнімді жаққан кезде осындай әсер болады. Эксператта аурум өнімдерін жаққан кезде бұл және Сібір өсімдіктерінің экстракттары нағыз табиғи алтын. Мысалы, облепиханы алсақ, оның түсі алтын сияқты, және бұл өте дән, әдемі. Ол солтүстік жақтағы минус 40 плюс 40 жағдайларда да өседі. Бұл стресске тән, стресте өсе беретін өсімдік, минералдар, витаминдерді, қанттарды да жинай алады. Бұның барлығы біздің терімізге жақсы көмек. Бұл әдемі қорғау болады. Байкал шлемнигі, бұл радиола, бұның барлығы бос радикалдар молекулаларын ұстап қалады. Ол терінің қалпына келтіруге регенерацияны жылдамдатады. Облепихада витамин С, цитрус өнімдерінен анағұрлым көп болады оның құрамында. Осы байлық, табиғи байлық біздің әрбір өнімде ұсынылған эксперальта аурум өнімдерінің құрамында бар. Бұған дейін болған 3 өнімге енді жақында не қосылады екен?
бізге не жетіспейді кешенді күтім көрсету үшін? Бізде тазартатын гель бар, ылғалдайтын маска және сыворотка бар нәрлендіретін. Дағы бізге не керек екен? Бізге кремдер керек. Иә, шын мәнінде бізге крем керек. Біздің теріміз, көз қабақтарына ерекше күтім керек. Ол біздің көмектеседі, қалпына келтіреді. Бірінші біздің ұсынатын өнімім ол ылғалдайтын крем гель, бетке арналған, және оның текстуралары трансформер секілді, оның сыртқы түрі, оны теріге жаққан кезде ол бір гельге айналып кетеді. Ол сіздің теріңіздің, саусағыңыздың жылуынан бұл крем гельге айналып, өте жеңіл субстанцияға айналып, сіздің теріңізге жылдам сіңіп кетеді. Бұл өте жақсы ылғалдағыш құрал. Бұл жаз кезінде, жылы кезеңде теріңізді артық еш нәрсе жаққыңыз келмейді. Сіздің міндетіңіз теріні ылғалдау болса, онда бұл құрал сізге идеалды жақсы бір мүмкіндік береді. Онда куркума, алтай балы жақсы ылғалдайтын және майлар деген технология мұнда қолданылады. Себебі дәл осы бізге ерекше текстураны береді. Яғни бұл құрал біздің қолымыздың жылулығымен кремнен жеңіл бір гельге айналады. Оның айырмашылығы неде назар аударайық? Яғни дәріханада сатып алатын майларда біреулер бетіне күнбағыс майын жағады. Ал майларда молекулалары өте ірі, сондықтан олар теріде қалады, және оларды сезінетін бір қабатты құрады, және мұндайда тері демалмайтын сияқты әсерде қаламыз. Біз наномолекулаларды пайдаланамыз. Өте кішкентай молекулалар салмағы бар. Олар теріге жақсы сіңеді, кедергі функцияларын қалыптастырады, және ылғалдайтын функциясы теріге сіңсе, ал осы майлар болса бет қабат теріге жағылған кезде оның судың кеппеуінен кедергі келтіреді. Біздің теріміз тегістеледі, тығыздығы артады, және бұл жерде құрғақ тері әсерінен айырыламыз. Келесі құралымыз бұл нәрлендейтін крем-бальзам. Мұнда нәрлегіш қасиеттері барды айтамыз. Бізде теріміз құрғақ болса, бұл біріншісі. Мұнда теріні нәрлендіргіміз келіп тұрады, жақсы консистенциясы болған қалаймыз, оны тегістегіміз, жұмсартқымыз келеді. Мұнда да ылғалдайтын компоненттері бар, бірақ оның текстурасы байлау деуге болады, бальзам сияқты. Бұл кешкі күтім жасауға өте жақсы құрал. Біз ұйықтап жатқандағы теріміз қалпына келіп жатады, сондықтан біз оны, әрине, кім жұмыс істемесе, ол тамақтанбайды сияқты дегенде, түнде оны біздің кешкі күтімде осы нәрлендергіш құрал аса маңызды болады. Ол құрғақ теріге және қысқы кезеңге өте жақсы болады. Мен бұл құралды алдым. Осы жаңа өнімдерді пайдаланып келе жатырмын. Қазір менің терімде қазір жағылған, себебі мен ұшып келдім, климатты ауыстырдым, оның барлығын терімді құрғатып жатыр. Менің терім ондай құрғақ болмаса да, дегенмен әсер етеді. Сондықтан қазір біздің осы күтім құралдарын таңдауға мүмкіндігіміз аз. Дербестелген күтім құралдары, мысалы, күндізгі күтім үшін крем гельді пайдалансақ, кешкі күтімге крем бальзамды пайдалануға болады. Құрғақ және майлы теріге де крем бальзамды пайдалануға болады. Ыстық кезде крем гель болса, салқын кезеңде крем бальзам. Қалай болса да, сіздің теріңіз қалай сұрайды, сіздің теріңіздің типіне, жасыңызға, қажеттілігіңізге қарай оларды пайдалануға болады. Ең басты таңдауымыз бар. Крем бальзам қалай жұмыс істейді? Куркума, прополис және аналық сүт, алтай балы, бальзамның текстурасы да теріге тез сіңеді, және оны ұзақ күтудің қажеті жоқ. Сіңгенін сіз жылдам бірден макияж жасай аласыз, немесе үй жұмыстарымен айналысып кетесіз. Крем өте жылдам
теріде жағылады және бірден бір барқыттық сезімді нәрленген күтім көрсетілген тері әсерін береді. Бұл жерде мүлдем басқа технология қолданылған. Бұл деген барьералық функцияның қалпына келтіру. Ол қалай жұмыс істейді? Мына жаққа қараңыздар. Қандай әдемі сурет қолданылып отыр. Біздің су липидтік кедергіміз, барьеріміз ол бір қоршау сияқты біздің теріміздегіді қорғап тұрады, бактериялар, микробалардан қорғайды, температураның өзгеруіне біздің терімізге теріс әсер әкелмеуіне ықпал етеді. Иммунитетіміз жақсы, теріміз әдемі болып тұр. Сондықтан біз жастық пен сұлулығымыздың ылғалдылған күйін сақтап қаламыз. Әдемі бір жүзім сияқты теп-тегіс болады. Егер түрлі факторлар біздің барьерлік функцияны бұзылғанын әкелетін болса, онда терімізге кез келген нәрсе, бактерия, микробалар да түсуі мүмкін. Теріге температураның өзгеруі әсер етеді. Тері күн радиациясына ықпал етуі мүмкін және біздің тері түбіндегі ылғалдықтан айырылып қаламыз және біздің маңызды тағы бір міндетіміз ылғалдаудан бөлек ол деген қорғау, тері иммунитетін нығайту үстінде жұмыс істеу, су липидтік барьерді нығайту үстінде. Себебі ең құнды нәрселер бізбе қалуы керек, ең зияндылар бізге теріс әсерін тигізбеуі мүмкін. Сондықтан крем-бальзам, оның функциялары терінің қорғаныш функцияларын жақсарту, осылайша ерте қартаймаудың алдын алу болып табылады. Тағы да бізге не керек? Бізде 2 крем бар. Біз олармен белсенді түрде пайдаланысқа болады. Кім ылғалдағымыз келеді, кім нәрлендіргісі келсе, біз бұларды өзіміз таңдап, өзіміз шешеміз. Тағы біз өз күтімімізде нені қамтымадық? Кім көздер үшін жеке құрал қажет екенін түсінеді. Біз жаңа адаммен сөйлескен кезде біз әрине оның көздеріне назар аударамыз. Ол жан дүниесі деп айтылады және біздің өз-өзіміздікке күтіміміздің ерекше бір билборды сияқты. Бұл көзге күтім көрсетілге әжімдер аз болса, бұл адамның өз-өзіне күтім көрсетеді. Ол өзіне инвестиция салады, өзінің сыртқы келбетіне назар аударады. Ал бізде болса косметика шығаратын компанияның өкілдері ретінде біз осы өнімдердің, осы брендтің амбассадоры болуымыз керек. Себебі мұнда теріге күтім көрсететін тиімді құралдар бар екенін көрсетуіміз керек. Сондықтан көз қабағына арналған өнімдер бар. Жұқа тері және ең көп жұмыс істейтін нәрсе ол көз. Кез келген мимика біздің көзімізде көрсетеміз, қабағымызды қағамыз ба, түйеміз ба, мұның барлығында көзге әсер етеді. Сондықтан барлық өзгерістер осы жерде бірден байқалатын болады. Міндетті түрде инвестицияңызды көз қабағына арналған крем. Ол дұрыс инвестиция, ол өте жақсы әсер қалдырады. Сіз жас болсаңыз, әжім сіздің бетіңізге түспейді дегенді ойласаңыз, өз көз қабағыңызға күтімді неғұрлым ерте бастасаңыз, соғұрлым 40 жастан асқаннан кейін өз-өзіңізге риза боласыз. Бұл крем не береді? Оның текстурасы жеңіл, ол ылғалдайды, тері тонын тегістейді, ұйқыңыз қанған дегенде көз қарас эффекті әсерінде боласыз, бақытты көз қараста боласыз және ересекті адам терісі де бола тұрып, мен 40 жастан асқан әйелдер де осы креммен риза болады. Теріміз ылғалдайды, әжімдеріміз тегістеледі және мұның бонусы жылдам әсері бар. Күткісі келмейтін адамдар үшін әсер бар, және даналы, ақылды адамдар үшін де әсер бар. Бір неғұрлым көп жылдан қолдансақ, соғұрлым жинақтағыш бір әсер болады. Бұл крем немен қалай істейді? Куркума, алтай балы ылғалдайтын және патч H2O деген супер кешен қолданылады. Патч екен кім біледі?
Жақтында 20 минуттан кейін сұлу әйелге айналдың. Аз ұйықтасаң да, көз айналаң қараңғы болса да, ісіп тұрса да, мұның бұл жерде ішіне кіріктірілген патч H2O кешені ол жылдам әсерін береді. Осы көз айналасын тегістейді. Және қазіргі заманауи әйелдерге екі маңызды өнімді бір құралға қолданатын болсақ, ол жеңіл күтім көрсету үшін және сол көз айналасын бірден тегістеп әдемі етесіз. Жожоба майы өз құрамымен біздің липидтерге ұқсас, сондықтан өзіміздің құралымыз сияқты қолданылады, оны икемділігін арттырады және әжімдердің пайда болуын алдын алады. Ол қалай жұмыс істейді? 30 минуттан кейін тегістелу әсерін байқаймыз. Мысалы, құрғақ губканы суға салсақ, ол суға сіңгеннен кейін үлкейеді, ол сол сияқты терге жаққаннан кейін губка сияқты ол да тегістеліп бастайды. 48 сағаттан кейін патч H2O компоненті де жұмыс істей береді. Ол теріні тереңдетіп нәрлендейді. 5 күннен бері оны жиынтық әсері жұмыс істейді. Тұрақты түрде осы кремді пайдаланатын болсаңыз, тері олай әжім баспайды, құрғамайды және мұның барлығы тартылып тұр, жарылып кететіндей әсерде болмайсыз. Білесіздер, мен ылғалдығы жоғары жерлерден келдім және мұнда ауаның құрғақ екенін байқадым, сондықтан міндетті түрде ылғалдаймыз терімізді. Және көз қабағына арналған жаңа бір өнім. Бізде тағы игерілмей қалған тағы не бар? Біздің әдемі әйелдеріміз терісінде мұнда қазір жақсы күтім көрсететін әйелдер қазір қошемет көрсетіп жатыр. Мен қыздың беті мына жерде емес, мына жерде де емес, ал дәл осы жерде аяқталады дегенді сөзді жақсы көрем. Бұл да стратегиялық маңызды аймақ. Егер біз декольте аумағындағы терімізге күтім көрсетсек, ол да өте жақсы болады. Бұл жерде мойын терісі жұқа, ол тері тез қартаяды. Сондықтан бұл мойнымызға күтім жасасақ, әйелдің өзін жақсы көретін дәлел болып табылады. Өзін жақсы көретін әйелдер үшін бізге супер өнім пайда болады. Ол мойын мен декольте аумағына арналған крем. Қошемет көрсетейік, бұл деген декольтесі бар көйлектерді кию, әдемі әшекей бұйымдарды тағу, мойынға және декольте аймағымызға және осы жерде қиындықтар шешу болып табылады. Теріміз ылғалдайды, тегістеледі, жарқырайды және мұнда өте керемет бір компонент бар, ниацинамид деп аталады. Ол қазіргі кезде косметология танымал, ең маңызды компоненттердің бестігіне кіреді. Ниацинамидті косметика құрамында іздейтін болсаңыздар, бұл дұрыс болады. Себебі ол түрлі жан-жақты жұмыс істейді, керамидтердің пайда болуына әсер етеді, яғни бұл кедергілерді, барьерлік функцияларды қосады және ол теріні тегістейді. Майлы тері майлығы азайса, құрғақтыкіні майлығы көтеріледі. Қызғарған басады, пигментациямен жұмыс істейді және кемшіліктерді жояды. Әсіресе майлы аралас терісі бар әйелдерде оларда әрине қабыну жайттар болуы мүмкін. Сондықтан ниацинамид теріде компонентте терімізді тегістейді, жас етеді, тартып тұрады, жарқырайды және бұл әйел терісінің терісін әдемілейтін бір құрал. Осылайша бізде экспиральта аурум толық болады және ол күнделікті күтім көрсетуге қолайлы болады. Бізге не керек? Біз қандай қадам жасауымыз керек? Күнделікті өзімізге күтім көрсетуіміз үшін көп уақыт талап етілмейді және көп құрал қажет етілмейді. Бірақ ол күнделікті күтім жасалатын процедура болса, 2 минут таңертең, 2 минут кешке болса және жылдар өткен сайын сіз өзіңізді әдемі сезінесіз. Көп инвестиция салмайсыз, бірақ күнделікті тұрақты әрекеттер. Бірінші кезең ол тазарту болса, оған барлық тері
тазартуымыз керек. Ылғалдайтын гель ол сұйық алтын деп алады, және бұнда спа ароматты да қолдануға болады, және күнделікті апта сайын қолдану үшін маска қолдану керек. Аптасына 1-2 рет 10-15 минутке таза теріге масканы жақсақ, ол бүкіл серияның әсерін күшейтеді. Бұл қосымша ритуал аптасына 1-2 рет қолданамыз, және ол қартаю процесін артқа тастап, терімізді нәрлендеп, барқыт күйінде қалдырады. Және сыворотканы алатын болсақ, күніне 2 рет таңертең кешке қолданамыз. Ол сұйық, құрамы жақсы, және ол релакс беретін әсері бар. Терімізді ылғалдап және жарқыратады. 4-ші кезең болса, ол сіздердің қалауларыңызға қарай көз қабағына арналған крем. Ол міндетті түрде бәрімізде бұл көз айналасы ұқсас бір-бірімізге. Біз жасымыз әртүрлі болса да, ұлтымыз әртүрлі болса да, көз айналасындағы тері құрғақ, тез қартаяды. Сондықтан алғашқы инвестицияны дәл сол аймаққа бөліну керек. Осы күтім дәл сол аймақта жасалу керек. Одан кейін сіз таңдайсыз. Крем гель таңертеңді кешке қолдануға болады. Егер сіз теріңіз жас болса, және майлы болса, және крем бальзам сіздің ересек жаста болсаңыз, теріңіз құрғақ болса, немесе қысқы кезеңде алатын болса, крем бальзамды таңдайсыз. Немесе сіз таңертең крем гельді қолданасыз ылғалдау үшін, кешке крем бальзамды қолданамыз. Бұл деген терінің нәрлендеуіне назар аударатын боламыз, және таңертең кешке мойын мен декольте, бұл сіздерге маңызды болса, сіз өзіңізді күтім жасағыңыз келсе, өзіңізге инвестиция жасағыңыз келсе, осыларды қолданатын боласыз. Тағы да біз болмайтын едік, егер біз қандайда бір уәделермен шектеліп қалсайық, біз оның барлығын клиникалық зерттеулермен дәлелдедік. Бұл серияның сандарымен қалай жұмыс істегенін қалаймыз. Яғни 100% ылғалданған анағұрлым ылғалдық асады. Кез келген жастағы әйелдер үшін сіздер теріңізді ылғалдағыңыз келсе, жарқыратқыңыз келсе, бұл серия сіздерге керемет құрал болады. Сіз ғашық адам сияқты көрінетін болатыныз, бұл сериямен бір-біріңізге деген ғашықтық болады. 30%-ке жарқырау әсері ұлғаяды. Тері іштен жарқырап тұрғандай, санатория демалғандай болады. Айналаңызда ондай қолайлы оңай болмаса да, біз әсер ететін нәрсе, ол біздің теріміз, біз оның жай күйін өз қолымызға алып күтім жасай аламыз. Тағы да біз айта алатынбыз, өз теріңізге инвестиция салыңыздар, оны күнделікке күтім жасаңыздар, оны алып тастауға болмайды, жаңалауға болмайды, оны химиялық тазартуға беріп тегісте алмайсыздар. Сондықтан біздің күнделікті еңбегіміз ол өз терімізді жақсы көру, оған осы әдемі серияларды